Сәлеметсіңдер ме, қымбатты оқушылар. Біз арғарай ұлттық бірыңғай тест сұрақтарын талдауды жалғастырамыз. Біз өткен сабақта 15-ші сұраққа шейін талдағанбыз. Ал қазір біз 16-ші сұрақты талдаймыз. 16-ші сұрақ бізге былай деп беріледі. Органикалық заттарды синтездейтін органоид. Органикалық заттар дегеніміз не? Олар нәруыздар, көмірсулар, майлар, нуклеин қышқылдары, бұлардың барлықтары органикалық заттар. Енді осы органикалық заттарды синтездейтін органоид. Бірінші жауап нұсқасында А. Митохондрия деп береді. Ал бізде митохондрия қандай органоид еді? Органоидтарды біз үлкен үш топқа бөлгеміз. Олар мембранасыз, бір мембраналы, екі мембраналы. Митохондрия екі мембраналы органоид. Митохондрияда АТФ синтезі жүреді. Және онда тыныс алу компоненттері орналасады. Бұл жерде органикалық деген сөз жоқ. Екінші, ядро. Ол көбеуге қатысады. Себебі олардың құрамында хромосомалар бар. Хромосомада ДНК болады. ДНК-ның тұқым қалаушылық ақпараты жазылған бір бөлігін біз ген деп атаймыз. Сонда бізде ядро ол көбеуге қатысады. Одан кейінгі жауап нұсқасы вакуоль. Вакуоль дегеніміз жасуша шырынына толы кеңістігі бар. Органоидты біз вакуоль дейміз. Бұл ол сулы ортаны қалыптастырады, улы заттарды ыдыратады, тургор қысымына жауап береді, қоқыс жәшігі қызметін атқарады. Бұл жерде де синтез жүрмейді. Одан кейінгі жауап нұсқасы хлоропласт. Хлоропласт дегеніміз не? Ол органоид, бұл негізінен өсімдік органоидтары. Хлоропласт фотосинтез процесіне, үдерісіне қатысады. Сондықтан бұл да емес. Одан кейінгі берілген жауап эндоплазмалық тор. Эндоплазмалық тор. Эндоплазмалық торды біз қысқартып ЭПТ дейміз. Бұл өзі екіге бөлінеді. Бірінші түйіршікті. Кейбір кезде бұны бұдыр дейміз, е балар? Бұдыр. Келесі эндоплазмалық түрі, ол тегіс эндоплазмалық тұр. Енді қараңдаш балар. Түйіршікті бұдыр. Ол дегеніміз не? Ол түйіршікті бұдыр, міне, бұдырлары. Бұл бұдыр дегеніміз рибосома. Мынау тұрған рибосома. Түйіршікті эпітінің қабырғасында рибосомалар орналасады. Ал рибосома не істейді? Ол нәруыз синтезіне жауап береді. Нәруызды синтездейді. Нәруызды синтездейді. Ал тегіз ше? Тегіс эндоплазмалық тор, ол екі нәрсені зерттейді, екі синтездейді, екі органикалық затты синтездейді. Олар бірінші көмірсулар, екінші майлар. Сонда органикалық заттарды синтездейтін органоид бұл жерде ЭПТ болып тұр. Ол дегеніміз ол нәруызды синтездеу, көмір су және майды синтездеу. Сонда бұл жауапта ЭПТ. 17-ші сұрақ. Суккулентті өсімдіктердің сыртқы ортаға бейімдігі. Балар?
Суккуленты дегеніміз не? Суккуленты дегеніміз ол жапырақтары, немесе сабақтары етченді болатын. Немесе сабақтары жапырақтарына су жинайтын, ылғал жинайтын өсімдіктерді суккулентты өсімдіктер деп атайды. Мысал үшін кактус. Кактустың жапырақтары тікенекке айналып кеткен, ал оның сабағы етченді болады. Алоэ, агава, бұлардың жапырақтары етченді болады. Сонымен жауап нұсқалармен танысайық. Бірінші, жапырақтарына ылғал жинау. Әрине, суккулентті өсімдіктер ол жапырақтарына немесе сабақтарына ылғал жинайды. Жапырақ тақтасының үлкен болуы. Бұған мен келіспеймін, жапырақ тақтасы үлкен болатқандай жерде, ылғалды жерде өсетін өсімдіктердің жапырақ тақтасы үлкен болады. Суды тез буландыру үшін, суды көп буландыру үшін, себебі онда лептесіктердің саны көп болады. Жапырақ тақтасы үлкен болса, әрине, лептесіктер саны көп болады. Сабағының тікенге айналуы, гүлдерінің реңсіз болуы және өздігінен тозаңдануы. Бұл жерде жапырақтарына ылғал жинауы. Жапырақтарына ылғал жинау. Келесі 18-ші сұрақ. 18-ші сұрақ былай деп беріледі. Тік жүру үшін қаңқа бұлшықеттерінің тонусын өзгеру арқылы аяқты қозғалысқа келтіру. Әрине, бұл координация болар. Координация деген сөздің қазақшасы үйлестіру деген сөз. Мына жерге дұрыс жауабын жазып қояйық. Координация. Қазақша үйлестіру. Үйлестіру. Сонда үйлестіру дегеніміз пайдалы нәтиже алу үшін бір мезгілде бірнеше мүшелердің немесе жүйелердің жұмысын үйлестіру. Міне осыны біз координация дейміз. Бұл жерде тік жүру үшін қаңқа бұлшықеттерінің тонусын өзгерту арқылы аяқты қозғалысқа келтіреді. Жауап нұсқаларында коррекция, терминация, инициация, элонгация деген сөз бар. Ал біз білеміз терминация, инициация, элонгация бұлар нервус синтезіндегі трансляцияның сатылары. 19-ші сұрақ. Қанның ең кішкентай ядросыз жасушасы. Бұлар біз қанның жасушасы қанша еді? Үшеу болған. Бірінші эритроциттер. Қанның қызыл жасушалары. Эритроциттердің негізгі қызметі газды тасымалдау болатын. Есімізге түсті ме? Себебі онда гемоглобин. Ерекше нәрвіз гемоглобин болады. Бұлар газды тасымалдауға қатысатын қызыл түсті жасушалары. Бұлар жаңадан пайда болған кезінде ядросы болады да кейін жойылып кетеді. Сондықтан оны ядросыз қанның ірі қызыл жасушалары деп атаймыз. Екінші лейкоциттер. Лейкоциттер қанның түссіз жасушалары, ядролы жасушалары. Үшінші, бұлар ең кішкентай ядросы жасушасы тромбоциттер. Тромбоциттер неге қатысатын еді? Лейкоциттер қорғаныш қызметін атқарады. Фагоцитоздайды, фагоцитозға қатысады. Тромбоциттер қандайға қатысады? Тромбоциттер қанның ұйуына қатысатын қанның жасушалары. Оны кейбір кезде қанның пластинкалары деп те атайды. Бұл тромбоциттер 1 миллиметр кубта 18-ден 400 мыңға шейін болады бұлар. 400 мыңға шейін болады. 8-11 тәулік өмір сүреді.
Міне осы травматиктер. Енді 20-шы сұрақ. 20-шы сұрақ лимфа тамырларының қан тамырларының айырмашылығы қандай? Негізі тамырларды біз нешеге бөлдік балар? Үшке бөлдік. Олар артерия қан тамырлары, немесе сала тамыр дейді, вена қан тамырлары, немесе көк тамыр дейді, қыл тамырлар, капиллярлар. Сонда біз қан тамырларын нешеге бөлдік? Үшке бөлдік. Ал енді бізде осы лимфа тамырының қан тамырларынан айырмашылығын сұраптыр. Бұл шығыт тасында терең орналасады. Бұлар артерия. Эволюция нәтижесінде бұл шығыттың астында терең орналасады. Бұл біздің өмірімізді сақтауға үлкені рол атқарады. Неге десеңдер, бір қауіпті жағдай болған кезде, егер де артериядан қан кеткен болатын болса, оны тоқтату қиын. Себебі қанның қысымы артерияда өте жоғары. Сондықтан қан аққан кезде ол шапшып, фонтан сияқты ағады. Қабырғасы үш қабаттан тұрады. Артерия венаның да қабырғасы үш қабаттан тұрады. Әсіресе артерия қан тамырының қабырғасының үш қабатты қабырғасы өте жақсы дамыған. Газ және зат алмасу қызметіне қатысады. Бұлар қан тамырлары шаш тәрізді жіңішке болады. Бұлар капилляр қан тамырлары. Ал бұл жерде дұрыс жауап бір бағытта ғана қозғалады және баяу қозғалады. Сонда лимфа тамырлары бір бағытта ғана қозғалады. Баяу қозғалады. Міне балар, біз бүгін 5 сұрақты талдадық. 16-шы сұрақтан 20-шы сұраққа дейін. Меніңше бүгін барлығы дұрыс түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.